алаштың басын қосқан қазаққа сәлемдеспей сөз бастасам жарап па? Қарсылас көп жүлде біреу, бірақ та мен бастаған ойын жеңіс таппай қойып па дегеле армысыздар, құрметті жиналған барша қауым. Мен Найзағай тобының лидері Ержан қызы Алтынай, менің екінші спикерім Серік Білім және де үшінші спикерім Дәулет Мырза. Қарар, бұл палата балалардың әлеуметтік желілерге тіркелуі үшін ата-анасының келісімі талап етілуі тиіс деп есептейді. Резолюция: біз үкімет фракциясы ретінде балалардың әлеуметтік желілерге тіркелуі үшін ата-анасының келісімі талап етілуі тиіс деп есептейміз. Әр есіктің құлпы бар, оны ашар кілті бар демекші, кілт сөздерімен назар аударыңыздар. Бала ол кәмелетке толмаған тұлға, ал әлеуметтік желі дегеніміз адамдардың интернет арқылы қарым-қатынас жасау алаңы. Ата-ана келісімі дегеніміз баланың әрекетіне рұқсат беретін ата-ананың мақұлдауы. Философия: желіге кірген бала желге ұшады. Элвин Холл, яғни ешқандай ата-ананың бақылауынсыз жас ерекшелігіне мән берілмей еркін түрлі контент көріп жүрген бала түрлі қауіп-қатерлерге ұшырайды. Статус-кво: қазіргі уақытта балалардың әлеуметтік желілерге тіркелуі үшін ата-анасының келісімі міндетті болып табылады. Бұл талап балалардың онлайн қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған. Ата-аналар балалардың қандай контентке қолжетімді екенін бақылауда ұстауға құқылы. Сонымен қатар бұл келісім балалардың жеке деректерін қорғауға көмектеседі. Көптеген сарапшылар мен ұйымдар осындай тәртіпті қолдайды. Олар бұл балалардың интернеттегі зиянды әсерден сақталуына ықпал етеді деп есептейді. Қоғамда да балалардың қауіпсіздігі басты назарда болуы тиіс деген пікір кең таралған. Сәлем сөздің анасы демекші, қайырлы күн, құрметті қауым. Мен оппозиция тобының бірінші спикері Жұмабек Сабирова, екінші спикерім Амантаева Айзере, үшінші спикерім Сәрсенғазы Еркеназ. Бұл палата балалардың әлеуметтік желілерге тіркелу үшін ата-анасының келісімі талап етілуі тиіс емес деп есептейді. Тек сөздер мағынасы әлеуметтік желі, интернеттегі байланыс пен контент алмасу алаңы. Мысалға айтқанда Instagram, TikTok және де тағы да басқа желілерді жатқызуға болады. Екіншісі, балалар 18 жасқа толмаған, кәмелетке толмаған тұлғалар. Үшіншісі, ата-ананың келісімі заңды немесе жазбаша рұқсат. Төртіншісі, цифрлық автономия, баланың интернетке өздігін шешім қабылдау құқығы. Бесіншісі, қауіпсіздік, жеке деректер мен психологиялық қорғаныс. Философия: біздің философиямыз баланың пікір айту еркіндігін және цифрлық өмірге толық араласу құқығын қорғау. Балалар тек бақылауға мұқтаж субъект емес, олар ойлы, саналы және сандық әлемде өз орнын таба алатын тұлғалар. Сілейесіздер ме? Ел үмітін ақтаған, намысын аңға сатпаған, бір күн қонақ күтпесе жастығына жатпаған Мұқамы Мұқты мырзалар мен қиял қылықтағандар дей отыра сөзімді бастайын. Сілейесіздер ме, құрметті Әлиғазы Алқасы, уақыт өрісі және де қарсылас команда. Бізге берілген қарар, бұл палата балалардың әлеуметтік желілерге тіркелу үшін ата-анасының келісімі талап етілуі тиіс деп есептейді. Резолюция: біз үкімет фракциясы ретінде балалардың әлеуметтік желілерге тіркелу үшін ата-анасының келісімі талап етілуі тиіс деп есептейміз. Мен бірінші өзім қадамымды қақтығыс нүктесінен бастағым келіп тұр. Аргумент: қауіпсіздік. 11 жастағы бала желіде танымайды. Бізден әлем, Айзереден сәлем, сәлеметсіздер ме, құрметті төрешілер және қарсылас команда. Мен оппозиция фракциясының екінші спикері Амантаева Айзере және мен бірінші спикерім Жұмабек Сабина, үшінші спикерім Сәрсенғазы Еркеназ. Мен аргументтерім ол қауіпсіздік тыйым арқылы емес, білім арқылы қамтамасыз етілуі тиіс. Баланың желіден оқшаулауы және қауіптен сақтамайды. Қауіпсіздік туралы білім беру, қауіптерді талқылау әлде қайда тиімді. Екінші аргумент: балалар технологияны ата-анадан жақсы меңгерген. Көп ата-аналар TikTok, Discord, Instagram туралы мүлде білмейді. Балалар контент тізгісі, фейк жаңалықтарын тану сияқты дағдылануын тез игереді. Аргумент номер 3: ата-анасы жоқ немесе қатыспайтын отбасылар да бар. Қазақстанда ата-анасынан ажыратылған, интернетте немесе шетелде жүрген балалар да бар. Олар келісім ала алмай цифрлық қоғамнан шет алады. Факттар: бірінші факт: Қазақстанда 100 мыңнан астам бала толық емес отбасынан өсіп келеді. Екінші факт: Ұлыбританияда 12 жасқа дейінгі балалардың 43% өз бетімен тіркелген. Үшінші факт: интернеттегі зерттеулерге қатысты жасөспірімдер желіні эмоциямен бөлісу, қолдау табу үшін қолданылады. Статистикаларға қарағанда, Digital Kazakhstan 2022 ата-аналардың 52% баласының интернеттегі әрекеттерінен бейхабар. Global Index 2020 балалардың 24% әлеуметтік желіні қолдана отырып цифрлық сауаттылығын арттырған. Уақыт. Құрметті дебат сүйер қауым, мен оппозиция фракциясының үшінші спикері Сәрсенғазы Еркеназ. Менің фактілеріне назар аударыңыздар. Бірінші факт: Фейсбукте 12 жасқа дейінгі 5 миллионнан астам баланың аккаунты бар. Ерте цифрлық араласу болашақ еңбек нарығына дайындықты арттырады. Алыстан сәлем берілді, әдеттердің баласы дегендей сәлеметсіздер ме, төрешілер мен және қарсылас команда. Мен үкімет фракциясының үшінші спикері Салмат Сәрек боламын.
фактілерге көшетін болса, бірінші факт. 11 жастағы бала ата-анасының интернетке кіруге тыйым салуына қарамастан жасырын түрде әлеуметтік желіге кіріп кеткен еді. Ол желідегі таныс емес адамдармен байланысқа шығып, олардың сенгіштігін пайдаланып, жеке мәліметтерін бөлісе бастады. Бұл жағдай оның жеке қауіпсіздігіне үлкен қатер төндірді. Ата-анасы баланың әрекетіне кеш байқап, дереу жағдайда араласты. Алайда интернетте болған оқиғалар оның психологиялық және әлеуметтік жағдайына теріс әсер етті. Бұл мысал ата-ананың интернетке кіруге келісімін міндетті түрде алу қажеттілігін дәлелдейді. Себебі балалар онлайн қауіптілікті толық түсіне алмайды және олардың қауіпсіздігіне ата-ана қадағалауы қажет. Екінші факт. Мета компаниясының Facebook пен Instagram'да еленетін ішкі зерттеу жария болып кеткенде қоғамда үлкен резонанс тудырды. Бұл зерттеуде Instagram'ның жасөспірім қыздардың психологиялық күйіне теріс әсер ететінін айтылған. Зерттеу нәтижесінде әлеуметтік желіге жиі кіретін жасөспірімдер өздерін басқалармен салыстырып, дене бітіміне көңілі толмай, өз-өзіне сенімсіз бола бастағаны анықталды. Бұл балалар мен жасөспірімдердің психикасының әлі толық қалыптаспағанының дәлелі. Оларға желіде болу үшін ересектердің, әсіресе ата-ананың бақылауы қажет. Үшінші факт. Халықаралық тәжірибеге қарағанда, мысалы ақш-та 1998 жылы қабылданған КОППА заңына сәйкес 13 жасқа дейінгі балалардың әлеуметтік желілерге тіркелу үшін ата-ананың нақты келісімі міндетті. Сонымен қатар Еуропалық одақтың КДРП заңнамасында 16 жасқа дейінгі балалардың дербес мәліметтерін өңдеу үшін ата-ананың келісімі талап етілді. Бұл заңдар балалардың жеке деректерін қорғауға және оларды интернеттегі қауіпті жағдайлардан қорғауға бағытталған. Қазақстанда да жақында осындай нормалар енгізуге мәселесі қаралуда. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі пікір сайысы өте тартымды өтті. Келесі сайыстарыңызға сәттілік тілеймін. Сіздерге рахмет. Бүгінгі пікір сайыстарыңызға рахмет. Жақсы өтті. 66-65 ұпаймен Найза командасы жеңіске жетті. Алаңда қарсылас болғандықтарыңызбен өмірде дос болыңыздар.